Сәлем достар, сіздермен бірге Жанат. Бүгін біз бенто торттар үшін осындай әдемі бисквитный корждар жасайтын боламыз. Бұл рецепттен сіз 2 бенто торт жасасаңыз болады. Әртүрлі начинкамен, өздеріңіздің қалауларыңызбен. Алдымен біз жұмыртқаның ағы мен сарысын бөліп аламыз. Естеріңізде болсын, ағы құйылатын ыдыстардың барлығы құрғақ, бірде-бір тамшы су болмау керек, және де жұмыртқаның сарысының бір тамшысы да тиіп кетпеу қажет. Осылай барлық жұмыртқаның ағы мен сарысын бір-бірінен ажыратқаннан кейін ағын миксерлейміз. Осылай миксеріміздің венчигі де құрғақ болу қажет. Тағы да айтамын, бірде-бір тамшы су болмау керек ешқандай ыдыста. Әйтпесе біздің меренгіміз шықпай қалады. Осылайынан рецепттегі қанттың жартысын салып, жұмыртқаның ағына әр қарай миксерлейміз. Миксердің жылдамдығы орташа жылдамдықта, немесе минималды жылдамдықпен істесеңіздер де болады. Осылай консистенциясы мүлдем аударған кезде түспейтіндей болу керек, немесе міне құстың тұмсығы секілді құс тұмсық болып, міне клюв құсап қалу керек. Міне осылай аударған кезде тіптен қозғалмау керек. Осындай состояниеге жеткен кезде біздің меренгіміз дайын. Бөлек алып қоямыз. Енді жұмыртқаның сарысын миксерлейміз. Жұмыртқаның сарысына ақ араласса болады, ол ешқандай қате емес. Жұмыртқаның сарысына қалған қантымызды қосып миксерлейміз. Мұнда да миксердің жылдамдығы төмен жылдамдықта бола берсе болады. 2 есе көтерілгенше осындай болып, сосын ағарғанша миксерлейміз. Оның үстіне ұнымызды салып араластырамыз. Осылай ұнның жартысын салған кезде әрі қарай қамыр құсап қалады. Миксерлеу қиындап, сондықтан үстіне меренгеміздан, жаңағы жұмыртқаның ағынан 3 қасық салып жіберіңіздер, сонда сұйылады. Миксеріңізге ауыр болмас үшін бұл. Осылайынан әдемілеп миксерлеп аламыз. Сосын әрі қарай қалған ұнымызды салып араластырамыз миксерлеп. Кішкене осындай қамыр болады. Араласу қиындау, онда тұрған ештеңе жоқ. Енді болғаннан кейін, біртекті консистенцияға жеткеннен кейін жұмыртқаның ағының жартысын саламыз. Осылай сөйтіп астынан үстіне араластырамыз. Міндетті түрде астынан үстіне араластырыңыздар. Міне осындай біртекті консистенцияға жеткеннен кейін қалған бөлігін саламыз меренгамыздың, жұмыртқаның ағының. Бұл кезде үстінен мүлдем басуға болмайды соңғысында. Осылай астынан үстіне араластырасыздар. Сол кезде біздің бисквитіміз өте әдемі болып көтеріледі. Бұл классикалық бисквит, ешқандай қиындығы жоқ істеудің. Қорықпаңыздар. Осылайынан біртекті консистенция болғанға дейін араластырамыз. Ағы мен сарысы толық араласқанша. Одан соң қыздырып қоямыз табамызды. Пешімізді нақтырақ. Осылай пергамент қағазы төселген табаға қамырымызды құйып шығамыз. Консистенциясын көріп тұрсыздар, қатты сұйық та, қою да емес, өте сондай қоймалжың болып келеді. Пергамент қағазына ештеңе жағудың қажеті жоқ. Барлық қамырымызды төсеп болғаннан кейін табаға бір текті қылып жағып шығыңыздар. Мейлінше бірдей биіктікте болсын барлық беті. Себебі коржыңызды қазір кескен кезде бірдей деңгейде болу қажет. Осы дайын болған қамырымызды қызып тұрған пешке 180 градусқа жарты сағатқа пісіресіздер. Ол пісіп жатқан кезде біз пропиткаға сироп дайындаймыз. Яғни суымызға қантымызды салып, қантымыз толық ерігенше газда ұстаймыз. Араластырып тұрыңыздар жиі-жиі. Сироп дайын болғанша осылай толық ерігенше қант араластырып тұрасыздар. Міне біздің бисквитіміз дайын. Бисквитті бірден алмаңыздар, пештен суығаннан кейін аласыздар міндетті түрде. Және керек формамызды осылай кесіп аламыз. Керек формаларыңызды үстінен кесіп аласыздар. Осы рецепттен сізде 2 бенто торт шығады. 2 корждан жасасаңыз да, немесе 3 корждан жасасаңыз да болады. Мен мұнда 5 общий корж шықты. Осындай көрдіңіздер, өте биік, әдемі воздушный корждар шығады. Сиропымызды енді пропиткалаймыз сиропымызбен. бисквиттің үстіне құясыздар. Мұндағы қағида
бисквитіңіз міндетті түрде бөлме температурасында, сиробыңыз тоже бөлме температурасында болу қажет. Сироп ыстық, бисквит ыстық болмау қажет. Осылай барлық бисквитімізді пропиткаға қойып, бір күн қойсаңыз тіптен жақсы, барлық сироп сіңіп әдемі болып тұрады. Осы корждардан қалауыңызша бенто торт жинасаңыз болады. Видеоның соңына дейін қарағаныңызға рахмет. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Ас болсын.